6-да 7-ші тапсырма C тобының есептеріне келдік. Қиындығы күрделілігі жағынан көтерілуі мүмкін, сондықтан көрейік, қаншалықты қиын болды екен. Бөлшек түрінде жазыңыздар деп мына өрнекті. Жарайды. A-ның минус 1 дәрежесі қосылған B-ның минус 1 дәрежесін бөлшек түрінде жазуымыз керек. A-ның минус 1 дәрежесі деген ол A-дан 1. B-ның минус 1 дәрежесі деген ол B-дан 1. Ортақ бөлімі A мен B-ның көбейтіндісі болады тағына. A қосылған B дегенді аламыз. Міне балалар, осылай. Бөлшекті бүтін көрсеткішті дәреже түрінде жазу керек. Яғни қараңыздар, 2AB квадрат, мына жерде C-ның квадраты, сосын кейін X-тің кубы. Жалпы дәрежелер әртүрлі. A-ның дәрежесі 1, B-ның дәрежесі 2, X-тің дәрежесі 3 дегендіктен. Сондықтан бұл жерде жақшаның сыртына бір ортақ дәреже шығара алмаймыз. Сондықтан біз жай ғана былай істейміз. Минус 1 дейміз дағына алым мен бөлімнің орындарын ауыстырамыз. Болды. C квадрат X, 2, A, B квадрат. Мінекей дәрежеге шығардық. Бүтін көрсеткішін. Минус 1 деген бүтін сан ғой. Міне осылай орындарын ауыстырып, минус 1 деп қоя саласыздар. Болды. Балалар 6-та 9-шы тапсырмада хабарлама дайындау керек. Өздеріңіз ғаламторды ғаламтор жүйесін пайдаланып, мына Николе Шюке математика туралы, ғалымы туралы өздеріңіз хабарлама дайындайсыздар. Жалғастырайық. Алтыда 10-шы тапсырма жаңа білімді меңгеруге дайындық тапсырмалары. Көрейік, қаншалықты орындай аламыз. 5-тің кубы, 5-тің квадраты, осының 4 дәрежесі бөлінген 5-тің 15 дәрежесі. Осы өрнекті ықшамдау керек, жарайды, бөлу амалымен сіздер білесіздер, бөлшек қылып жазған маған ыңғайлы, яғни 5-тің 15 дәрежесі деп бөлімнен жазам. Мынаны қалай орындасақ болады? Бірінші көбейтсек болады. Көбейткен кезде дәрежелер қосылады. 3-ке 2-ні қосса 5. Сосын кейін 5-ке 4-ті көбейтеміз, 20. Дәреженің дәрежесі бір-біріне көбейтіледі ғой. 20. 5-тің яғни 20 дәрежесі. Бөлу болған кезде дәрежелер азайтылады. 20-дан 15-ті азайтсақ 5. 5-тің 5 дәрежесі болды. Міне осылай орындайсыздар. Мүмкін жаңа тақырыпта өрнектерді ықшамдау есептері болатын секілді. Сонымен каналға жазылып, қоңырауды басып қойыңыздар. Мына жердегі болашақта ТЖБ, БЖБ видеолар шыққан кезде өткізіп алмау үшін сіздермен болған заңғарағай. Келесі кездескенше.